Кыргыз шенеуніктерін тек тапқан табысынан емес, жұмсаған ақшасынан да декларация тапсыруға міндеттемек. Бұл бастаманы осы елдің мемлекеттік кадр қызметі ұсынып отыр. Айтуларынша, жаңа әдіс жемқорлықпен тиімді күресуге сеп болмақ. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл заңындағы жаңа өзгерістерге сәйкес Қырғызстанның мемлекеттік қызметкерлері енді декларацияда өз кірісін ғана емес, шығысын да көрсетуі тиіс. Әрі бұл қос көрсеткіш бір-біріне сәйкес келуі керек. Табысың қанша, шығының да соншалықты болуы шарт. Оның дұрыс бұрыстығын құзырлы органдар қатаң қадағалайды. Жалған ақпарат шықса, жауапкершілікке тартады. Аталған заң жобасы қазір парламенттің алғашқы қарауынан өтті. Я думаю, что можно будет уже привлекать. Менің ойымша жинаған қаржысының қайдан келген дәлелдей алмайтын шенеуніктерді қылмыстық жауапкершілікке тартатын кез келді. Мәселен, бір шенеуніктің қымбат пәтерді қандай қаржысына сатып алғанына көз жеткізе алмасақ, бұл жерде жемқорлық жайлы сұрақ туындайтыны даусыз. Сондықтан барлығы заңға сай жауап беруі керек деп ойлаймын. Қырғызстанның мемлекеттік қызметкерлері табысы жайлы декларацияны 2004 жылдан бері тапсырып келеді. Басында шенеуніктер бұған аса белсенділік таныта қоймапты. Дегенмен, соңғы жылдар олар өздерінің кіріс көздері туралы толық мәлімет бере бастаған. Мемлекеттік кадр қызметінің директоріне сәйкес, аталған құжатты бұл шенеуніктердің 99% өткізген. Сарапшылар жемқорлыққа қарсы күресте бұл жеткілікті көрсеткіш болуы тиіс деп отыр. Кіріс туралы анықтама жеткілікті. Алар жағын құқық қорғау органдары арнайы қызметтер қадағалауы тиіс. Біз ғанша жерден табысты дұрыс көрсету жүйесін ойлап тапқанымызбен, бұл жұмыс қатаң бақылауға алынбаса нәтижесіз болады. Сондықтан тың механизм жасалу қажет. Ал бастама әрине қызықты. Шенеуніктердің мүддесін қорғау үшін мемлекеттік кадр қызметі олардың берген ақпараты жария етілмейді деп отыр. Ал мәліметтен былық шықса, айыппұл салынбақ. Одан қалды табысы мен шығысы сәйкеспесе, жаңа заң бойынша 5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Елдар Бақпаев, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Бішкек, Қырғызстан.